Кейшен Дэвис IBF тұжырымы бойынша элиминаторлы жекпе-жекте жеңіске жетіп, Василий Ломаченконың міндетті қарсыласы атанды. Жәнібек Әлімханұлы мен Хамза Шираздың жекпе-жегіне байланысты 18-ші қараша күні промоутерлік сауда өтеді. Ассалаумағалейкум, алейкум, құрметті қазақ боксының жанкүйерлері. Жоғарыда аталған тақырыптарға байланысты кеңірек тоқталып өтемін. Дэвис 61 келі 200 грамм салмақ дәрежесі бойынша IBF тұжырымы бойынша элиминаторлы кездесуде аргентиналық Густаво Лемосты 2-ші раундта нокаутпен жеңді. Осылайша бүгінгі күнде IBF тұжырымы бойынша әлем чемпионы атанып отқан Василий Ломаченконың міндетті қарсыласы атанды. Ломаченкоға келетін болсақ, кәсіпқой мансабын аяқтап IBF тұжырымы вакантын қалуы әбден мүмкін. Егер мансабын тоқтатпаған жағдайда Кейшен Дэвиске мүмкіндік беруге міндетті. Жекпе-жекке келетін болсақ, естеріңізде болса Лемос салмақ өлшеу рәсімі лимиттен 3 келі асып кеткен болатын. Жекпе-жек барысында салмағы 70 келі 500 грамм тартты. Тура бір орта салмақтағы боксшы ретінде. Алғашқы раундта жекпе-жекті уақытынан бұрын аяқтауға тырысқан Лемос шабуылдары сәтсіз болды. Кейшенға келетін болсақ, Лемостың әр соққысын жақсы көріп сезіне алды. Таймингтері өте жоғары деңгейде. 2-ші раунд басталысымен 3 мәрте қарсыласын нокдаунға сүрді. 3-шісінде шаршалаңдағы рефери жекпе-жек барысына араласа отыра жекпе-жекті тоқтатты. Осылайша 2-ші раундта Дэвис қарсыласын техникалық нокаутпен жеңді. Ешқандай сөз жоқ. Дэвис бүгінгі күнде чемпиондар деңгейінде өнер көрсетіп жүрген проспекттердің санаулы қатарында. Жәнібек Әлімханұлына байланысты кешегі шығарылымда қысқаша Ширазбен өткізетін жекпе-жегіне байланысты айтып өткен болатынмын. Бүгін өз ойыммен толығырақ бөлісіп өтейін. Осыған дейін міндетті үміткер мен чемпионға, яғни Шираз бен Жәнібекке қос команда тарапына жекпе-жек барысында сөйлесіп алуға, яғни келіссөздер жүргізуге уақыт берген болатын. Берілген екі уақытта да қос команда мүшелері келіссөзге келе алмады. WBO тұжырымы 18-ші қараша күні промоутерлік сауда болатынын бекітті. Қазақ боксының жанкүйерлеріне бұл жағдайды ашып түсіндіріп өтетін болсам, промоутерлік саудада қос команданың қай промоутері жекпе-жек өткізгенге көп ақша ұсынады, сол жекпе-жекті өткізуге мүмкіндік алатын болады. Ал ең жоғарғы аталған сумма жалпы жекпе-жектің гонорары болып тағайындалатын болады. Менің ойымша, қос команда келіссөздер жүргізе алмайды, яғни жекпе-жек екеуінің арасында өтпейді деп ойлаймын. Бұл жердегі әңгіме боксшылар арасындағы гонорарды, яғни жекпе-жек жалақысын бөлген кезде 75-25 немесе 80-20 пайызға ақшаны бөледі және көп пайызды чемпион алатын болады. Ал бұндай жағдайда Шираз үшін өте тиімсіз болады. Ал оның бүгінгі күндегі рингтағы, яғни кәсіпқой бокс базарындағы бағасы аталған суммалардан әлдеқайда қымбат болуы мүмкін. Бір сөзбен айтқанда, Шираз үшін Жәнібекпен кездесу өте тиімсіз. Осыған дейін Шираздың промоутері Фрэнк Уоррен Хамзаның 22 ақпан күні Сауд Арабиясының Эр-Рияд қаласында жекпе-жек өткізетіні туралы ашық түрде мәлімдеген болатын. Және ол кездесу чемпиондық кездесу болады деп. Бұл салмақ дәрежесінде бүгінгі күнде 3 чемпион бар: Жәнібек Әлімханұлы, Карлос Адамес және кубалық Эрслан де Лара. Ал Хамза үшін ең қолайлысы кубалық ардагер боксшы Эрслан де Лара болмақ. Ендеше артын күтейік. Бірақ менің ойымша, WBA тұжырымы бойынша әлем чемпионы атану үшін кубалық боксшымен келіссөздер жүргізіліп жатыр деп ойлаймын. Бұл бейресми инсайт, жеке менің пікірім. Ендеше артын күтейік. Шығарылымның соңында бүгін тағы санаулы мега кездесулер өтеді. Атап өтетін болсақ, 66-дағы IBF тұжырымының чемпионы Джарон Эннис 63,5 келі салмақ дәрежесіндегі қазақ боксының жанкүйерлеріне есімі белгілі Субриел Матиас және екі дүркін олимпиада чемпионы Ригондо Ортестер шаршалаңға көтерілетін болады. Ол жекпе-жектердің де нәтижесін алдағы шығарылымдарда назарларыңызға ұсынатын боламын. Мінекей достар, шығарылымға байланысты төменге өз пікірлеріңізді қалдыруды ұмытпаңыздар. Жеңісті күндеріміз көп болсын. Қазақ боксы жасасын.